Караокелері авторлардың келісімісіз әндерін пайдаланса сотталады, яғни қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Көпшілігіміз білмейтін осындай заң бар. Әділет министрлігі енді оны әкімшілік жазаға ауыстырмақ. Ол кезде кәсіпкерлер ай сайын авторларға қаламақы төлеуі тиіс, бас қаланың өзінде 500-ге жоқ караоке бар, сонда бәрі ән иелерінің қалтасын қампайта ма, жоқ әлде жаппай жабыла ма? Айсәуле Сезбек тақырыпты тарқатады. Айтуға болмайды. Егер ереже сақталмаса, караоке иелері 360 мың теңгеден 55 миллион теңгеге дейін айыппұл арқалайды. Әділет министрлігі заңға тағы қандай өзгеріс енгізбек? Ал караоке иелері бұған не дейді? Мәселенің мән-жайын тереңнен зерттеп көрдік. Авторлық құқық бұзылса, азаматтық және қылмыстық жауапкершілік қарастырылған. Әділет министрлігі биыл заңнаманы декриминализациялауға бел буып отыр. Яғни қылмыстық кодекстен әкімшілік кодекске ауыстырмақ. Бұл министрлік мамандарының арнайы тексеру шараларын өткізуге жол ашады. Ол үшін автор құқығының бұзылғанын дәлелдеп, шағым түсіруі керек. Ал караоке барларға қатысты әділет министрлігі қандай да бір арнайы тексеру өткізбейді, бірақ та заңның аясында бір қоғамдық жерлерде ән демалса өзге де шығармалар орындалып, сол әннің авторы менің құқығым бұзылды, осы бойынша тексеру жүргізіңіздер деп әділет министрлігіне шағымданатын болса, сәйкесінше заңның аясында тексеріс жүргізіледі. Халық әндерімен авторы немесе меншік иесі 70 жыл бұрын қайтыс болса, шығарма халық қазынасы деп танылады. Сәйкесінше ондай әндер үшін айыппұл салынбайды. Ал заң бұзбаймын деген караоке иелері ай сайын автордың қаламақысын арнайы ұйымдарға төлеу керек. Министрлік караокедегі бір орыннан кемі 738 теңге авторларға аудару керек деп бекіткен. Мәселен, 30 орындық мекеме айына 36 920 теңге қаламақы жіберуі тиіс. Бұл баға караокедегі орын санына байланысты көбейе береді. Мүліктік құқықтарды жұмыс негіздерін басқаратын ұйымдарға төлейді. Ол авторлармен құрылады. Бұл ұйымдар авторлардың атынан осындай пайдаланушылардан сыйақы жинайды. Сол есептің негізінде ұйымдар әр авторға осы сыйақыларды бөледі. Караокеге келген қонақтар интернеттен өздері қалаған әнді қосып алса да құқық бұзылады. Бұл кезде де айыппұл караоке иесіне салынады. Астаналық кәсіпкер Әсел Байгелді бұл тексерістерге үзілді-кесілді қарсы. Миллиондап айыппұл салса, бұл бизнесте ешкім қалмайтынына сенімді. Мы оплачиваем каждый месяц. Біз онсыз да караоке топтамаларын 1-2 миллион теңгеге сатып аламыз. Ай сайын жаңа әндерді қосу үшін 200 мың теңге төлейміз. Бізге осы қызметті көрсететін ұйымдар онсыз да әннің меншік иелерімен келісімшарт жасап отыр ғой. Сонда біз неге екі рет төлеуіміз керек? Бұл айыппұл тексерістер орта бизнес өкілдерін қанауға бағытталған десем артық емес. Кәсіпкерлер қай әнді айына қанша рет қолданғаны жайлы да есеп беруі тиіс. Соған орай авторларға ақы бөлінетін көрінеді. Ал құқықтанушы авторлық құқық пен қаламақыны караокелерге ән сататын лицензиясы бар компаниялардан ғана талап ету керек деп санайды. Это же неконтролируемый процесс. Құқықтық алаңда музыкалық шығармалардың қолданысын реттеу мүмкін емес процесс. Бұл жиналған ақшаны ұрлауға немесе жемқорлыққа келеді. Яғни тексеруші көз жұмады, ал орынсыз айыппұлдан қашқан кәсіпкерлер пара ұсынады. Заңға декриминализация жасалмаса, авторлық құқықты бұзғандар Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 198-ші бабына сәйкес 300 мыңнан 18 миллион теңгеге дейін айыппұл арқалайды. 6 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы да мүмкін. Айсәуле Сезбек, Ернұр Халелов, Астана Таймс.